7 майға жігітіңе подарка бердің ба? Иә, конечно. Ол саған 8 мартқа не берді? Мишка мен гүл. Сен не бердің? AirPods наушник. Қай ақшаңа алып бердің? Кредитке 12 айға. Негізі Жансая, сен осы ақылды қызсың, иә? Бірақ неге осы жігітке келгенде сенің басың істемей қалады? Ема, родной түсінсейші. А? Жан киноға барғым деп тұр. Киноға? Қомаш, қандай кино онда? Давай бір серуенде паркты аралап жүріп қайтайық, ә? Хорошо? Кстати, А? менің жігітім жоқ. Сен жігітің жоқ па? Натури ма? Ема, жігітің ұстап кетті ма не? Блин, дала суық, тоңып кеттім. Тоңып кеттің? Ача нормально болып тұр одағы. Хорошо? Курткамды киіп алдым. Ача таң соқын кеп шығып қоясың. А, кстати, Шахризада, сен қай жерден тамақтанғанын ұнатасың? Ну, вечерний ужин, при свечах, сондай ұнайды. Кинодағыдай дейсің ғой да? Кинодан көріп алған ғой да? Ма, брат, мына жақтың ауасы тап-таза ғой. Дерзкі болып тұр, брат. Тау ғой енді. Қатаудан ассаң ар жақ Қытай дейді ғой. Сондай дейді ғой, балдары сөйтіп айтады ғой. Мен де естігім. Что-там родной бір қыздан ұстап алып, таудың басына қарай әкеттедік де. Қайсысы? Таудың басына. Братан, орыстарды қарасы демалуды біледі ғой. Бала шағасымен кәдімгі шашлик жазып, біз шашлик пісірсек күйіп кете береді ғой. Ой, айтпашы. Или шикі болып қалады. 5 литровый су алып аламыз, яблочный. Мына тауда аю бар ше. Адамдардан қорқады да шықпайды ше. Мына жақта динозавр болған ғой, бұрын білесің бе? А? Иә, динозаврлар. Кәдімгі талмен екеседегі динозаврлар бар. Мысық екен, ұқсап кетті. Арасында 4000 теңгеден шығарып, кеп шашлик пісіруге болады екен. Болады екен ғой, біз барамыз да төмен жақтан қайта береміз ғой. Жүр үйде жатасың. Қағаз керек болды ғой. Қағаз жоқ. Тас жинап қоясыз, құрғақ бір 3-4 тас қазір келіп. Абайла қыздар көріп қоймасын. Сені вообще оқымайды класстастар. Манас, есік жаппайсың ба? Үңгірде тұрасың ба? Ағай білмейсіз бәне, үңгірде тұрады ғой ағай. Күзгі балда қыздарға жапырақтан көйлек жасап беріп жүрген мен ғой. Манас, сабақ айт. Ағай бұл сіздің сабағыңызға түкіргенім бар деп отыр ғой. Үйде. Бастарынан өткен бір қызық оқиға айтыңдаршы, Манас басташы кән. Алдында бір байдың үйіне ұрлыққа түсіп телевизорын ұрлап алып, ұсталып қалып, таяқ жеген соң өліп кәдімгідей. Мынауың оқиға емес, тоқиға болыпты ғой сен. Ертең мектепке бір гүлден алып келесіңдер. Ағай, анамызға сыйламаған гүл сізге алып кеп бермейді шығармыз. Ғабит, бір деш. Бір. Бетін кір. Нұрдет, бір деш. Бір. Бетін кір. Әсем, бір деш. Бір. Бетін кір. Неме біле, бәрін суодниктен келесің, беттен кір ғой. Сенің жынды класстастарың. Ағай, сыртта жауын не үшін жауып атқан білесіз ба? Маған жете алмаған қыздардың көз жасы шығар. Ағай, ол былтырғы жаңбырлар ғой, сіз үйленіп кеттіңіз. Биыл біз үшін жауып отыр жаңбырлар. Асқар, медет екеуіңнің сабақтарың нашар болып кетті. Тағы да бір класс төмен оқисыңдар. Ой, қумашы. Жоқ ғой, нормально. Зато көбейту кестесін айырайын деп тұрып. 36. Ей, сме 5-25. Қауқар тастай жадырап жайнап отсам. Айдай жарқырап отсам. Медет, Асқар, көттерін қысып отырсыңдар ғой. Ағай, кеше сіз тиктоктан көріп қалдық. Аригато. Көтін қысайын. Бірінші анализ тапсырыңдар деп едік, алып келдік, міне медет екенбіздік. Жынсыңдар ма? Бөлек-бөлек алып кел дедім ғой сендерге. Ай, баклашка таппай қалдық, просто белгілі өзі, мұздай асты жағы асиктікі да, жылылау жоғары жағы мен. Дәрігер біледі, біледі ғой.